Біз бұрғыны көбінде бұрғылау құрал ретінде ғана білеміз. Ал бұны басқа да қажеттіліктерге қолданамын деп қиындыққа ұшырап жатқандар да бар. Ол қауіпсіздік ережелерін сақтамағандықтан болады. Мәселен, мына бір көріністі көріп алайық. Мына бір құрылысшылар бұрғыны брейк билеу үшін қолданатын көрінеді. Ал мына адамдар жүгеріні істеп жүрге ерінген секілді. Бұрғыны дәл былай қолданамыз деп, бірі тісінен, енді бірі шашынан айырылып жатыр. Бұл әрине жақсы әдіс емес. Еріккен жандардың ермегі ғана. Ең дұрысы, бұрғыны орнымен қолданған дұрыс. Ол үшін тіс щеткасының басын кесіп алып, оған мынандай бұрандалы шеге орнатыңыз. Енді щетканы бұрғыңызға орнатып, кез келген тазалық жұмысына қолдансаңыз болады. Немесе, бұрғының басына қалың иілгіш темірді орнатып, сұйықтықты жылдам араластыруыңызға болады. Бұл әдіс арқылы уақытыңызды үнемдейсіз. Бұрғының басы темірдің кетігіне дұрыс орнықпағандықтан желініп жатады. Ондай жағдайда құрылыс егеу ғымын алып, бұрғыңыздың басын мынандай етіп, егеу ғымға жақсылап егейсіз. Енді оны біраз уақытқа дейін қолдануыңызға болады. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын.